Жусан банк клиенттері күн сайын миллионер атануда. Достарына ақша аударып, такси қызметін төлеп, киноға билет сатып алу сынды қарапайым тапсырмаларды орындағандар күнделікті ұтыс ойынына қатысады. Екі айға ұласатын науқанның соңында бір жеңімпаз электромобиль тақымдайды. Егістер үшін миллион ұтып ал деп аталатын ойынның шарттары мен алғашқы жеңімпаздар туралы тілші бейнематериалында. Бүгінде Жусан банктің жеңілдіктері мен науқандар маусымы қыза түсті. Алматы қаласының тұрғыны Данияр Жұматай бір жылдан бері банктің қызметін пайдаланып келеді. 5 қыркүйекте басталған ұтыс ойынының тапсырмаларын бұлжытпай орындаған. Нәтижесінде миллион теңгенің иегері атанды. Осы қосымша арқылы кіріп көрдім. Задание ойын қиын емес асуы. Өйткені күнделікті оңай задание орындау керек болды. Аударымды 3 рет жасадым есімде. Сатып алу ол да бір 2-3 рет түсін. Бүгінде Даниярмен қатар алғашқы миллион теңгеге ие болған өзге де жеңімпаздар Қарағанды және Жамбыл облыстарының, Астана мен Шымкент қалаларының тұрғындары марапатталды. Жусан банк клиенттеріне арналған науқан әлі жалғасады. Екі айдан аса уақыт ішінде 63 жеңімпазға 63 миллион теңгенің сертификаты табысталады. Ал қорытынды ұтыс ойынына қатысу үшін екі айда 20 тапсырманы орындаса жеткілікті. Біздің акция 6 қарашада аяқталады. Сол кезде қорытынды ұтыс ойынын өткіземіз. Онда бір жеңімпаз Тесла электрокөлігін жеңіп алады. Ұтыс ойыны тікелей эфирде біздің әлеуметтік желідегі арнамызда өтеді. Сондықтан барлығы ашық әрі әділ болады. Әрбір игі іс марапатқа лайықты. Ол үшін бар болған Жусан қосымшасын жүктеп тіркеуден өткен соң әр күн сайын 1000 теңге көлеміндегі бір тапсырманы орындау жеткілікті. Нақтырақ айтсақ, дүкеннен зат сатып алу, жақындарыңызға аударым жасау немесе кофе алып беру сынды қарапайым операциялар тапсырма болып есептеледі. Жеңімпаздар кездейсоқ сандар генераторы арқылы анықталады. Аршын Кемелжан, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан.